Ақылды етікші. Бұрынғы өткен заманда бір патша болған екен. Оның әрбір тәртібін халық екі етпей уақытымен орындап тұрады екен. Бір күні бұл патша: «Менің әрқашан халық пайдасына еткен әмірім орнына нақпа-нақ келіп тұрады және халқым да мені жақсы көреді. Сондықтан да мен олардың пайдасын ойлаймын. Енді мен осы халқыма зиянды бір әмір таратайын. Халқым тыңдап орнына келтірер ме екен, жоқ келтірмес пе екен?» – деп ойлап, уәзірлеріне: «Халыққа тегіс хабарландырыңдар, ешкім басына пайда қылмасын», – деп әмір қылады. Бұдан соң уәзірлер бұл әмірді халыққа ескертіп болып, патшаға: «Халқыңыз әміріңізді нақпа-нақ айтқаныңыздай орнына келтіретін болды», – дейді. Патша уәзірлеріне еш жауап айтпайды. Түн болған соң үстіне бөтен ескі киім киіп, әмірінің қалай орындалғанын көру үшін көшеде жүрсе, шеттегі бір үйде шам жанып тұр екен. Патша қайыр сұраған кісі болып, шам жанып тұрған үйге келсе, үйдің ішінде бір етікші етік тігіп отыр екен. Етікші қайыршыны көріп, тұра келіп, бір кішкене нан береді. Сонда қайыршы: «Сен патшаның әмірін тұтпаған не қылған адамсың? Ешкім басына пайда қылмасын және шам да жақпасын дегені қайда?» – дейді. Сонда етікші: «Сенің онда не жұмысың бар? Сондай әмір қылып отырған патша да ақымақ. Себебі мен жарлы адаммын. Күнде 4 теңге пайда қыламын да, 4 теңге зиян қыламын. Міне, мен сонымен күн көріп отырмын. Патша ақылды болса, соны білер еді», – дейді. Патша бұған жауап қайтармастан үйіне келеді де, ақылды төрт уәзірін шақырып алып: «Сіздерді басқалардан ақылы көп деп өзіме уәзір қылып едім. Енді менің сіздерден сұрайтын сауалым бар. Күніне 4 сом пайда, 4 сом зиян қыламын. Сол пайдам мен зияным не? 3 күн ішінде соны табыңдар. Таба алмасаңдар, бастарыңызды аламын. Өздерің таппасаңдар да, табатын кісі тапсаңдар, жазадан құтыласыңдар», – депті. Уәзірлер 3 күн ішінде өздері де шеше алмай және табатын кісі де таба алмаған соң, енді патшаға көрінбей қашпақшы болып жүргенде, баяғы етікші уәзірлерге келіп: «Мен патшаның сұраған сауалын тапсам, сіздер маған не берер едіңіздер?» – дейді. Уәзірлер 4000 ділдә бермекші болады. Етікші уәзірлерден 4000 ділдәні санап алып, олармен бірге патшаға барады да: «Тақсыр, мен етік тігіп, әр күні 4 сом пайда, 4 сом зиян қылам. Ол былай: 1 сомды қарызға беремін, 1 сомды ескі қарызымды төлеуге беремін, 1 сомды құдыққа тастаймын, 1 сомды әйелім мен екеумізге жұмсаймын», – депті. Сонда патша: «Әйелі мен екеуіне жұмсалған ақшаға бәріміз де түсінеміз. Қалған 3 сомның жұмсалған орнын анықтап түсіндір», – депті. Бұл сөзге етікші былайша сөз қайтарыпты: «1 сомды қарызға беремін дегенім, қартайғанда өзімді асырар деп балама беремін. 1 сомды ескі қарызыма беремін дегенім, өзімді жасымда асыраған кәрі әкем мен шешеме беремін. Енді 1 сомды құдыққа тастаймын дегенім, күйеуіне тұрмай қайтып келіп отырған қызым бар, соған беремін дегенім», – депті. Сонда патша бұл етікші ақылды адам екен деп, өзіне уәзір қылған екен.